Сонымен Әлиханның басы асырылды. Соққыш салынды және соққы бақытталды. Пас асырында баспен соққы. Сол қанаттан басталды шабуыл және бұл пенальти секілді, иә. Төреші соққы және гол. Гол соғылды Арман Смаилов. Айып тобы. Міне пас. Биік асырған доп. Соққыштау керек. Иә, мүмкіндік, бірақ өз позициясына оралуға асық. Иә, сәт. Міне жылдамдық. Енді пас керек. Пас жетті. Соққы. Жақсы сейф. Сонымен Азухановтың соққысы. Баязит өз орнында. Қауіпті жағдай. Соққы 2-0. Байжанов гол соқты. Матчтың негізгі уақытының соңғы секундтарында. Бұрыштамаға да уақыт жетіп отыр. Соңғы шабуыл және осылайша Ертіс Ақсу арасындағы дерби аяқталды. Құрметті көрермен, есеп 2-4. 54-ші минутта Смайлов пенальтиден кейін гол соқты және 90-шы минутта Тимур Байжанов ойынның нүктесін қойды. Осылайша Ертіс пен Ақсу үшін алғашқы айналым ойындары аяқталды.